Ет пен шұжық, нан, кондитерлік өнім және сүт, сондай-ақ косметика. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының халал сертификатын алған өнімдер алматылықтарға қол жетімді бағамен ұсынылды. Алматыда халал экспо 2023 халықаралық жәрмеңкесі өтіп, 100-ден астам кәсіпкер 200-ге жуық өнім түрін көрмеге қойды. Осымен 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған шараға биыл Малайзия, Индонезия, Қырғызстан, Татарстан және Өзбекстан сынды 9 елдің тауар өндірушілері қатысты. Бүгінде отандық және шет елдік кәсіпкерлерді қоса алғанда 1500-нан астам мұсылмандар діни басқармасының халал сертификатына ие. Олардың жыл санап қатары артып келеді. Бұл жердегі көрменің тағы бір ұйымдастырылу мақсаты халыққа біздің халал сертификатын алған өнімдерді таныстыру, халыққа көрсету және де кәсіпкерлер арасындағы байланыстарды орнатып саудаға үлкен жол ашу.